Армысыздар, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының жаңалықтар топтамасы студияда. Мен Мирамгүл Салқымбаева. Күннің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша биылғы жылы 380 мың шаршы метр тұрғын үй қолданысқа беріледі. Бүгінгі таңда қалалар мен аудандарда құрылыс қарқынды жүргізіліп келеді. Шахармызда зайырлылық қағидаттарын нығайту экстремистік идеологияға қарсы іс-қимылдың негізі атты форум өтті. Қарағандыда жүрек талмасын алған азаматты ақ халаттылар өлім аузынан аман алып қалды. Дәрігерлер науқастың жүрегіне небәрі 20 минуттық ота жасады. Қарағанды облысында нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы бойынша биылғы жылы 380 мың шаршы метр тұрғын үйді қолданысқа беруді жоспарлап отыр. Бүгінгі таңда барлық қалалар мен аудандарда құрылыс жобаларының саны артуда. Мемлекеттік бағдарламаның қаржы операторы баспасөз турын ұйымдастырып, жаңа тұрғын үй ғимараттары көрсетілді. Аймағымызда нұрлы жер бағдарламасы бойынша 1400-дей пәтер келесі жылы қолданысқа беріледі. Ал аймақтарды дамыту бағдарламасы бойынша 100 мың теңгеден 147 пәтер таратылады. Егер де банктің салымшысы алатын үйдің 20%-ын алдын ала ай сайын жинаса, несие 5%-ден есептеледі. Мемлекеттік бағдарлама аясында бір бөлмелі пәтердің құны шамамен 5,5 миллион теңге. Панель орталықтағы 2020 жылға дейін аймақтарды дамыту бағдарламасымен 74 үй келесі жылы беріледі. Сондай ақ осы ауданда нұрлы жер бағдарламасымен қосымша 140 мың теңгеден 45 пәтер сатылады. Қараша айында өтініш қабылдайтын 74 пәтер 100 мың теңгемен шаршы метрмен тапсырысқа беріледі. Қалған пәтерлер нұрлы жер бағдарламасы бойынша бағасы 140 мың теңге шаршы метрдің. Мемлекеттік бағдарламалардан бөлек банк салымшыларына өз үйім бағдарламасымен үй алуға жағдай жасайды. Оңтүстік шығыс ықшамауданда Алтын арқа тұрғын үй кешенінде 20 пәтер салынып біткен, су жылу тартылған. Алайда ол үйлерге ішкі жөндеу құрылыстарын жүргізу керек. Бұл пәтерлерді сатып алған адамдар ішкі жөндеу жұмыстарын өздері жүргізеді. Район расположен. Бұл үйлер қаланың шуынан тыныш жақсы ауданда орналасқан. Мұнда 1-2-3 бөлмелі пәтерлер бар. Бір бөлмелі пәтерлер 27 шаршы метрді құрайды. Сонда бағасы 5 миллион 900 мың теңге болады. Бұл үйлердің бәрін 2019 жылы қолданысқа беру жоспарланып отыр. Пәтерлердің 50% әкімдікте кезекте тұрған, 50% банктың салымшыларына таратылады. Мемлекеттік бағдарлама аясында баспана алу үшін адамның атында 5 жыл мерзімде үй болмауы тиіс. Банк салымшылары үстіміздегі жылдың қараша-желтоқсан айлары аралығында банктің баспана кезет порталы арқылы өтініш беріп, және есепшот ашу тиіс. Конкурсқа қатысқанда балдарды арнайы бағдарлама есептейді. Жаңабек Нар, Аманқожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Зайырлылық қағидаттарын нығайту экстремистік идеологияға қарсы іс-қимылдың негізі. Дәл осындай атаумен форум болып өтті. Достық үйінде теологтар, оқытушылар, белсенділер мен Қазақстанның түрлі аймақтарынан келген мемлекеттік қызметкерлер жиналды. Қазақстан ресми түрде зайырлы мемлекет қана емес, бүкіл қазақ халқының табиғатымен рухы деп Нұрсұлтан Назарбаев өз кітабында жазған. Бүгінгі күні зайырлы мемлекет елдің табысты дамуының кілті болып саналады. Осыған байланысты бейбітшілік пен келісімнің сақталуына барлық жағдай жасалған. Бұл экстремизмге қарсы тұруға септігін тигізбек. Аймақтық форумға қатысушылар дін саласындағы мәселелерді қозғау маңызды және қажет екенін айтады. Зайырлық мемлекет деген ол бүгінгі мемлекет діннен мемлекет діннің мәселелеріне кіріспейді дегеннен. Ол біріншіден, бірақ мемлекет әр адамның өз еркінімен қандай дінді қабылдай алады, қандай дінмен жүремін дегенге ешқандай қайшы талмайды оларға. Сондықтан осы мына бүгінгі мына зайырлық мемлекетімізді дамытып отырып осындай мына терроризм идеологиясы, экстремизм идеологиясы біздің қоғамның арасына кіргізбеуге күрес жасау үшін осындай міне форум өткізді. Форумға теологтар, оқытушылар, мемлекеттік қызметшілер мен белсенділер қатысты. Дін саласындағы сарапшылар Алматы, Астана, Ақмола, Шығыс Қазақстан, Павлодар және Солтүстік Қазақстан облыстарынан келген. Әрбір аймақта діни үрдістерге қарсы күрес бойынша өз әдістері әзірленген көрінеді. Еліміздегі осындай іс-шаралар көп болса, теледидардан, интернеттерден жақсы хабарламалар беріліп тұрса, жақсы теолог, дін мамандары көбіректі уағыздарын айтып отырса,
ойлайм, елімізде әлі көп жақсылықтар болады, тыныштық болады деп сенем, иншалла. Форум барысында Қазақстан Республикасының қоғамдық даму министрлігінің өкілі баяндама жасады. Елордалық қонақ өз сөзінде зайырлы мемлекетке қарамастан Қазақстан мұсылман қоғамдастығының бір бөлігі екенін атап өтті. Сондықтан халықтың діни сауаттылығын жақсартып, исламның жақсы дәстүрлерін тәрбиелеу маңызды. Ол үшін исламды түсіну мектебі құрылмақ. Біздің зайырлық моделіміздің айнымас негізгі алдағы уақытта да азаматтардың діни сенімін, бостандығын бозықтай кепілдендіру, олардың дінді таңдау немесе діннен бас тарту құқықтарын қамтамасыз ету болып саналады. Форум соңында қатысушыларға арналған семинар-тренинг өткізілді. Ал жастар өкілдерімен ақпараттық түсіндірме жұмыстар жүргізілді. Барлық қатысушылар толеранттылық және рухани үйлесімділікті нығайтудың маңызы зор екенін атап өтті. Айжарқын Сейсен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды кардиохирургия орталығы мамандары тағы бір адамның өмірін сақтап қалды. Жүрек талмасын алған науқасқа ақ халаттылар жедел түрде көмек көрсетіп, уақытылы емшара жұмыстарын жүргізді. Небәрі 20 минутта жүргізілген хирургиялық ота сәтті аяқталып, науқас өзіне келді. Өлім мен өмірдің арасында болған азаматпен тілшіміз тілдесіп қайтқан еді. Областық кардиохирургия орталығының мамандары тағы бір науқасын өмірін аман алып қалды. Ауруханаға миокард инфарктісін алған науқасты жеткізеді. Дәрігердің тексеруінен өткен соң оған ота жасалды. Мамандардың біліктілігі мен кәсіби жұмыстарының нәтижесінде ота сәтті өтті. Мұндай сәтте біз үшін әр минут өте қымбат, дейді кардиохирургия орталығының бөлім меңгерушісі. Шет ауданына жеткізілген науқастың жүрек миокард инфарктісін алғаны анықталды. Жедел түрде алғашқы медициналық көмек көрсетіліп, науқас біршама жақсы жағдайда жеткізілді. Дегенмен мұндай сәтте шапшаң қимылдау өте маңызды. Әр минут пен секунд біз үшін бағалы. Науқасты диагностикалық тексеруден өткізген соң жүрегіне ота жасап, оны сәтті аяқтадық. Мырзатай Маманбаев Шет ауданында Кеншоқы ауылында тұрады. Ол ешнәрсеге алаңдамастан өз жұмысын жасап жүрген. Кенеттен жүрек тұсы ашып, қатты шаншу байқалған. Оны бірден ауруханаға жеткізеді. Емделушінің айтуынша, ол салауатты өмір салтын ұстанады. Осы уақытқа дейін жүрек ауруын байқамаған. Қазіргі таңда оның жағдайы бір қалыпты, жақсы. Дей тұрғанмен ол Шет ауданы дәрігерлерінің бақылауында болады. Көп дәрігерлерге тани қоймаймын, мен жатқызып қойды, тұрма деп, тағы укол берді, дәрі берді. Сонымен бір сағаттың көлемінде скорый мен осында қалды. Сағат 6-тың кезінде осында болды. Облыстық кардиохирургия орталығы мамандары осы салада 10 жылдан аса уақыт жұмыс істейді. Жылына 3000-нан аса коронарография және 1100-ге жуық жүрекке стентировты артерия отасын жасайды. Осылайша олар адамдар өмірін сақтап қалу мен жақсартуға өз үлестерін қосып келеді. Шолпан Амантай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда рухани жаңғыру, бұқар жырау тағылымы атты республикалық практикалық конференция өтті. Онда облыс пен аудандардан 60-қа жуық мақала жинақталған. Игі шараны Болашақ академиясының қазақ тілі мен әдебиет кафедрасы ұйымдастырды. Алталаштың абыз атанған Бұқар жырау Қалқаманұлының 350 жылдығына арналған шаралар өз жалғасын табуда. Болашақ академиясында рухани жаңғыру Бұқар жырау тағылыматты республикалық тәжірибелік конференция ұйымдастырылды. Оған облыс пен аудандардан келген 30-дан астам студенттер, оқушылар мен оқытушылар қатысты. Солардың бірі Жанарқа ауданының Оразалы Жұмабеков атындағы мектептің 11 сынып оқушысы Ағырке Байбәкір. Жас ғалым болашақта журналист болғысы келетінін айтады. Аталмыш конференцияға көреген ақынның өлеңдерінің мағынасын ашып жазған көрінеді. Бұқар жыраудың өлеңдеріндегі жаңағы мағыналарды ашып жазып осы тақырыпты қорғаймын. Бұқар жыраудың тақырыбына өзім қызығушылық танытамын. Төменгі сыныптардан бері осы тақырыпты өзім дайындағанмын мұғалім жетекшіммен. Бүгін енді осы Бұқар жыраудың 150 жылдығында сол өзім дайындаған тақырыптарымды қорғаудың орайы түсіп отыр, соған мен өте қатты қуаныштымын. Болашақ академиясы мұндай ауқымды конференцияларды өткізуді дәстүрге айналдырған. Бүгінде Бұқар бабаға арналған жинаққа 60-қа жуық мақала енгізілді. Басты мақсат қоғам қайраткерінің шығармаларын ұмытпай жас ұрпаққа насихаттау, дейді ұйымдастырушылар. Бұқардың шығармаларына не аламыз? Тәлім тәрбие жаңа үлгі өнеге кейінгіге насихаттау мақсатында ұйымдастырылып жатыр.
Конференция сонда үздік деген 5 мақала арнай номинациялармен марапатталды. Айта кету керек, ауқымды шара болашаққа бағдар, рухани жаңғыру бағдарламасы аясында өткізіліп отыр. Ажырқын Сисен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахармызда студент жастардың фестивалі болып өтті. Шараясында қаламыздың 8 колледжінен 100 жас өзара бақсын асты. Белсенді жеткіншектердің қатысуымен аталған шара рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылды. Мәдениет пен өнер фестивалі рухани жаңғыру бағдарламасымен елордасы Астананың 20 жылдық мерейтойына арналып отыр. Қаламыздың 8 колледжінен қатысқалы келген студенттер фестиваль негізде өз өнерлерімен бөлісті. Яғни ән айтып, би билеп, түрлі ұлт өкілдерінің мәдениеті мен салт-дәстүрін паш етті. Мұндай шара өзге ұлт өкілдерінің тарихын, мәдениетін жетік білуге мүмкіндік береді, дейді ұйымдастырушылар. Ежегодно это у нас, собственно, третий раз. Биылғы фестиваль осымен үшінші рет ұйымдастырылып отыр. Мұнда студенттер әртүрлі ұлт өкілдерінің мәдениетін таныстыратын болады. Онда киімдерінен бастап ұлттық тағамдарына дейін көрсетеді. Елбасы да ұлтаралық татулықты сақтап, оған қоса әр ұлттың дәстүрін, мәдениетін құрметтеу керектігін алға тартады. Фестивальдің басты мақсаты этномәдени жұмыстарын қолдау, жастар шығармашылығын дамыту болып табылады. Сондай-ақ әр колледж ұлт мәдениеті мен өнерінен сыр шертетін көрме дайындаған. Мәселен, Қарағанды гуманитарлық колледжі Польша елінің салт-дәстүрін таныстырмақ. Польша елінің «Шля девичка» деген әнін орындайтын боламыз. Көптен бері естіп өскен ән болғандықтан кейін осы әнді таңдап отырмыз. Алла қаласа, бірінші орын аламыз деген ойымыз. Студенттер арасындағы фестивальді Қазақстан халқы ассамблеясының Қарағанды облыстық хатшылығының қолдауымен Саржалау кинотеатр ұйымдастырды. Шара соңында барлық қатысушылар дипломдар және алғыс хаттармен марапат алып қана қоймай, тәтті сыйлықтарға да ие болды. Жырқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздесейік.